Ал. Демек, жаңа біз айттық, жанаманың егер функция берілген болса, функция, аналитикалық түрде берілген немесе график, осы функцияға x 0 нүктесінде жүргізілген жанаманың теңдеуін бұлай шанықтайды екеміз. Y тем fx 0 плюс f' x 0 көбейтілген x минус x 0. Осы формуланы қолданып табуға болады екен. Ал, яғни, на x0 на берілген функцияның берілген функцияға x0 нүктесіндегі мәнін есептейміз берілген функцияның және алгоритмі. Ең алдымен fx0-ді тауып аламыз. Мен берілген функцияның fx0 нүктесіндегі мәнін есептейміз. Ал әрі қарай екінші не істейміз? Берілген функцияның туындысын табамыз, яғни y-тен fx функциясы берілген x0 нүктесіндегі туындысын табу, x0 нүктесіндегі жүргізілген жанаманың теңдеуін табу керек. Алдымен fx0-ді есептейміз. Әрі қарай f'x табамыз, яғни функцияның туындысын табамыз. Әрі қарай функцияның туындысын осы x0 нүктесіндегі мәнін есептейміз. Ал төртінші мына дайын формулаға қоя саламыз. Дайын формулаға қоямыз, яғни fx-тің орнына қандай да бір сан шығады, санмен шығатын адам мысалы 5, 6, 7, кез келген бір сандар шығады. F'x0 ол да қандай да бір сан шығады. Ал мына x ол айнымалы, яғни қандай айнымалы? Тәуелсіз айнымалы. Ал x0-дың орнына бастапқы берілген мәнді қоямыз. Әрі қарай жақшаларды ашып жазатын болсақ, y-тен kx плюс b түріндегі түзудің теңдеуі шығады. Егер x-тің дәрежесі мына бірден өзге сандар болатын болса, онда мынан қате есептеген болып табылады. Яғни мына шығару жолында қате кеткен болып. Қате кеткен кезде мынан дәрежелері мысалға бірден басқа сандар шығып кетеді. Бұл тек қана түзеу шығу керек. Соңында қысқартып жазғаннан кейін мына теңдеу түзудің теңдеуі болу керек. Ал түзудің теңдеуі y-тен kx плюс b түрінде беріледі. Оны білесіздер. Ал енді есептер қарастырып көрейік осы жаңағы формулаға. Есептер қарастырып көрейік. Енді жаңа формуланы қайттан жазып қояйын. Y-тен fx0 плюс f'x0 x минус x0. Ал берілген функция y-тен x квадрат плюс 3x функциясына x0 тен 1 нүктесінде жүргізілген жанаманың теңдеуін анықтау керек. Жаңағы алгоритм бойынша алмен y-1-ді есептейміз. Немесе мынан fx деп жаза салайық, мынау бағана. Немен бірдей болу үшін fx деп жаза салайық. Негізінен айырмашылық жоқ. F деп жазылама, Y деп жазылама бәрібір. Айырмашылық жоқ. Мен FX деп жазылайын. Ал F 1-дің мәнін есептейміз. Тең. F 1-дің мәні неге тең оқушылар? 4-ке. 4-ке тең. 1-ді квадраттап, 3-ті 1-ге көбейтіп қосамыз. 4-ке тең. 1-дің квадраты 1, 3-ті 1-ге көбейтсе 3. Ал әрі қарай F'X табамыз. Ол неге тең? 2x қосу 3-ке, оны орнына 1 қойсақ. F' 1 есептейміз. 5 болады. 5 болады. Ал 4-ші не істейміз? Жаңа формуланың орнына қоямыз. Y-тен азайту 1 деп қоямыз. 4 fx0-дың орнына 4-ті қоямыз, плюс f'x0-дың орнына 5-ті қоямыз. X. X 0-дан 1. Енді жақшаны ашамыз. 4 қосу 5x минус 5. Ықшамдаймыз. 5x-ті алдына шығарып жазамыз. 4-тен 5 айтамыз, минус 1. Демек, y-тен 5x минус 1. Бұл түзу ма? Түзудің теңдеуі ма бұл? Түзу ғой, жаңағымдан неге келіп тұрған y-тен kx плюс минус 1-ге. Ал бұрышты коэффициент 5-ке тең болып тұр. Демек, тангенс альфа ол 5-ке тең. Бұдан альфаның бұрышын да тауып алуға. Альфа тең, арктангенс 5. Арктангенс 5-тің мәнін калькулятормен есептейміз. Ал демек, жанымның теңдеуі түсінікті ғой, енді есептерін шығарайық.
Тағы да сұрайсыздар, мына кешіктіргендер сабаққа. Ары қарай жалғастырамыз, есептерін шығарамыз. Нүкте x-ті тең 4-ті квадрат плюс 15-тінің 4-ші дәрежесі заңы бойынша түзілісті қозғалып келеді. Кез келген т уақыт мезетіндегі жылдамдықты есептеуге арналған формуланы жазып, дененің т тең 2 мезетіндегі жылдамдығын және үдеуін табыңдар дейді. Ал қалай табамыз? Бірінші туындысын аламыз бір. Дұрыс. X бойынша туындалатын болсақ жылдамдық болады. Яғни жылдамдығын табу үшін x'-т-ны табамыз. Ол жылдамдықты береді. Ал неге тең жылдамдығы? 8-ті қосу 60-тың 3 дәрежесі ма? Т-ның кубы, 60-тың кубы. Ал енді Т-тің 2 мезетіндегі жылдамдығы. Яғни V2-ні есептейміз. Т-ның орнына 2-ні қойып. 16 қосу 240 ма? Ал 240 па? 2-нің кубы. 240 қосу. Жоқ, 240 балама, 2-нің кубы. 480. 480. Демек, кең болады 496. Демек, тәтен 2 мезетінде жылдамдығы 496. Өлшем бірліктер берілмеген ол. Метр секунд па, метр ол, нелер берілмеген бірліктер. Сондықтан осылай қалады. Ал, енді атыны есептейік. Ат дегеніміз ол V-штрихті. V-штрихтіні есептесек, 8-тінің туындысы 8 плюс 3 алдында коэффициент болып түседі, яғни 180-тінің квадраты болады ғой. Ал енді А. А-тіні есептедік, енді А2-ні есептейміз. 8 плюс 180 көбейтілген 2-нің квадраты. 180-ді 4-ке көбейтеміз. 720 плюс 8, 728 болады екен. Бұл түсінікті шығара аласыздар. Ал 194-ті ауызша айтайық. Бұл түсінікті ғой, оқушылар, сұрақ бар ма? Сұрақ жоқ қой, сұрақ жоқ болса, онда келесісін шығарайық, ауызша шығарайық келесісін. Дене x-ті тең, жалпы заң бойынша түзілісті қозғалады. Қозғалыс басталғаннан 3 секунд өткеннен кейін дененің жылдамдығын табыңдар дейді. Ал, дұрыс, V-ті-ні есептейміз. V-ті дегеніміз ол минус 3. V-3-ті есептеу керек қой. X-3-ті-ні табатын болсақ, V-ті тен X-3-ті тең. 12-нің туындысы 0, минус 3-тінің туындысы минус 3, 2-ті квадратының туындысы 4-ті. Ал енді V3-ті есептейміз, минус 3 плюс 4 көбейті 3. Тең 9 болады, дұрыс. Демек бұл негізі физикалық мағынасына есептер өте оңай келеді тестте. Туындының физикалық мағынасына есептер өте оңай келеді. Геометриялық мағынасына есептері сәл қиындау келуі мүмкін. Сондықтан оның толық түсініп алу керек. Мағынасын толық түсініп алу керек. Келесі, x0 тең 2 нүктесінде fx тең 4x минус 3x квадрат функциясын графиня жүргізілген жанаманың теңдеуін жазу керек. Ал сіздер айтып көріңіздер. Оқушылар. Қазір. Не істейміз алдымен? Бірінші туындысының F2-ін табамыз қой. Бірінші туынды емес, F2-ін табайық. Сонда жаңа формуланың өзіне дәл сәйкес келеді. F2-ін табамыз. Тең. 4 көбейтілген 2. 4 көбейтілген 2 минус. 3 көбейтілген 2-нің квадраты. 4 пен 2-нің көбейтілген 8. 2-нің квадраты 3-ке көбейтілсе 12. Минус 4 болады екен. F2. Енді F3X табамыз. F3X ол тең болады 4 минус 6X-қа. Ал енді F3-2-нің мәнін есептейміз. 4 минус 6 көбейтілген 2. 4-тен 12-ін азайтамыз, минус 8 болады.
Ал, енді орнына қойу қалды, формуланың орнына қойу қалды. Мына формуланы жаттап алыңыздар. Fx0 плюс f'x0. Мұндағы f'x0 дегеніміз бұрыштық коэффициент. Ол k деп белгілейміз, немесе тангенс альфа. X минус x0. Яғни тангенс альфа f'x0 кен. Y кен минус 4, минус 8, яғни f'x0 минус 8, 8-ге тен. X минус минус 1, x минус 2 екен бұл. X минус 2. Енді жақшан ашып жазамыз. Минус 4, минус 8x, плюс 16. Ұқшандаймыз. Минус 8x, плюс 12 болады екен. Демек, Y-тен минус 8x, плюс 12. Мен жанамының теңдеуін жаздық. Теңдеуі түзудің теңдеуі болып тұр ғой, ауыздар. Егер түзуден басқа мысалы квадрат шығатын болса, немесе парабола шығатын болса, ол дұрыс емес. Қате деп қойған боласыздар онда. Келесі. Абсциссасы x0 тең минус 1 болатын нүктеде fx тең функциясының графигіне жүрген жанамының теңдеуін жазыңдар. Ол да тура жаңағыдай. Оны да жаза аласыздар. 197-ні шығарайық. 196 мен 95 бірдей. Оны өздеріңіз шығарып көресіздер. Ал 97. Неліктен fx функциясы графигінің берілген m нүктесінен өтетін жанамасының абсциссасы өсіне көлбеулік бұрышының тангенсін табыңдар. Fx функциясы беріліп тұр. Осы функциясының графигінің берілген m нүктесінен өтетін жанама болып өтеді. Қиып өтті. Қиып өтті керек жанама. Жанап өту керек. Қайттан сайық. Қандай да бір, міне, жанама n нүктесінде жанап өтіп тұр. N нүктесі. M нүктесі берілген. Функция y-тен fx функциясы берілген. N нүктесі берілген. Өтен жанамының абсциссасы өсіне, абсциссасы өсі, о, x өсі. Көлбеулік бұрышының тангенсін. Көлбеулік бұрышын альфа деп білдейік, бізге тангенс альфаны да болдырып. Жаңа айтты, тангенс альфаны қалай табамыз, оқушылар? Тангенс альфа дегеніміз не? F'x0 емес бе? F'x0 x0-кесіне туындысын тапсақ, тангенс альфаны тапқан бұл есептелеміз. Ал енді x0 не кетен біріншісінде, асында x0 не кетен? X0. Абсциссасына қараймыз бар ординатасына ма? На x0, на y0. x0 0 кетен болып тұр. Демек, f'-ті табамыз. F'-x асында тең болады 2x минус 3. Ал f'-0 десептейміз, яғни абсциссасы 0 болып тұр. 0 нүктесінде 2 көбейті 0 минус 3. Минус 3 болады екен. Демек, тангенс альфа тең минус 3 деп жазамыз. Болды. Есеп шықты тұр. Сұрақ бар ма? Сұрақ, сұрақ. Ал түсінікті ғой, демек, мұнда сызбасын сызғаннан кейін тағы да толық түсінікті болады. Нүктені беріп қойса, жалпы x 0-ді қалай табамыз деп ойланып қоймайсыздар. Ал x 0 мен y 0-де қоса беріліп тұр. Бірақ y 0 бізге қажет емес. X 0-ді қажет. Енді келесін кім шығарады? Алима. Келесін шығарып көрші әсін, 197-нің әсін. Алима, дауысым есіп тұр ма? Микрофоным істеп тұр ма? Алима, микрофоны істемей жатқан сияқты болғанды. Али, сен айта ғой. Али. Әсін. 197-нің әсін ба? 197-нің әсін. Тангенс. Бірінші туындың тауып алып, сосын fx0 де таптаймыз. F'x айта ғой, ал. 12x минус 7. 12x-тің квадраты ғой, шатастыр ба бұлдар. 12x-тің квадраты минус 7. 12x-тің квадраты минус 7. Ал енді f'x. X0 не кетен? 2-ні қоямыз. 2-ні қоямыз. 12 көбейді. 48 минус 7, ол 41 болады. 41, дұрыс.
Демек, тангенс альфа неге тең екен? 41-ге. 41-ге. Енді бұлай берілуі де мүмкін. N нүктесіне өтетін жанаман абсцисса өзіне көлбеулік бұрышын табыңдар деп. Тангенс емес, бұрышын табыңдар деп беруі мүмкін. Онда бұрышын табыңдар деп берсе, алдымен тангенс альфаны тауып, ары қарай альфа тең, арктангенс. Арктангенс 41. 41 деп жазып қоямыз, болды. Шешіп шығады. Енді басын шығарудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Ол түсінікті. Немесе мына видеоны қайта қарап, есептерін қайтадан шығарып көрсеңіздер болады. Түсінбегенін тағы да сұрайсыздар. Ал 198. Ертең fx функциясы графигіне x0 нүктесіне жүргізілген жанаманың теңдеуін жазыңдар. Енді бұл жаңағы алдында қарастырған есептермен бірдей. Яғни мына формуланы қолдана саламыз. Алгоритмін де айттық қой. Ертең fx0 плюс f' x0 x минус x0. Жаңа осылай алдымен fx0 табамыз, ары қарай f'x табамыз, кейін f'x0 табамыз үшінші. Ал соңында мына формуланы орнына қоя саламыз. Барлығында бірдей. Өте қарапайым 198. Сондықтан қарастырмай ақ қояйық оны. Или қарастырамыз ба біреуін? Ал түсінбей жатсаңыз ба біреуін қарастырайық. Бір жақсы түсінікті. Жақсы. Мына Ернұр дауысы микрофон істемей жатқан екен. Оны Ернұр түсінді деп ойлаймын. Мақұл. Жақсы. Келесі 199. Абсцисса өзіне параллель болатын y-тең fx функциясының графигіне жүргізілген жанаманың теңдеуін жазыңдар дейді. Ал x0 берілмеген байқасаңыздар. X0 берілмей тұр, бірақ сонда да жанаманың теңдеуін жаз деп тұр. Оны қалай түсінеміз? Абсцисса өзіне параллель болатын y-тең fx функциясының графигіне жүргізілген жанаманың теңдеуін жазыңдар. Алдымен былай қарастырып көрейікші. X квадрат минус 4x-тің графигі. Қандай функция болады? Қандай функция? Ертең x квадрат минус 4x. Квадратты функция. Оның графигі. Қандай кесік болады? Парабола. Міне. Мынау парабола. Примерно осылай болады. Сәл былай жылжиды ғой әрі. Демек тармақтар жоғары қарай бағытталған болады. Енді дәл сызуға да болады. Функцияның графигін сызу қиын емес. Функцияның графигін дәл сызуға да болады. Ал енді абсцисса өзіне параллель, яғни OX өзіне параллель болатын. OX өзіне параллель болатын жанама, демек мына параболаның төбесі арқылы өтеді ғой, тек қана бір ақ жағдай болуы мүмкін. Параболаның төбесі арқылы өтеді ол. Мына нүкте арқылы. Былайша қалған нүкте арқылы өтетін болса, онда OX өзіне параллель болмай қалады. А демек, мына y-тең қандай да бір түзу. Y-тең а деген түзу. Біз а-ның мәнін табуымыз керек. Мына параболаның төбесін табайық. Төбесінің координаталарын. Y-тең x квадрат минус 4x. Параболаның төбелерін былай табамыз. X0-ді, x0 тең минус b бөлінген 2a. Жазып қойсаңыздар болады мынаны. X0-ді осылай табамыз. Параболаның төбесін табу. Яғни абсциссасын. Анткен. Ал енді табайық. B дегеніміз екінші коэффициент, ал A дегеніміз бірінші коэффициент. Демек X0 неге тең екен? Минус. Минус 4 бөлінген. 2 көбейтілген 1 ғой. Екінші коэффициент минус 4-ке тең. Бірінші коэффициент 1-ге тең. Минус минус 4 ол 4-ті береді. 4-ті 2-ке болса 2-ні береді. Демек, функцияның параболаның төбесі x0 тең 2 екен. Енді y0-ді табайық. y0-ді. y0-ді қалай табамыз? y0-ді табу үшін x0-ді мынаның орнына апарып қоя саламыз. Яғни табылған 2-ні қоя саламыз. 2-нің квадраты минус 4 көбейтілген 2. 2-нің квадраты 4, 4-тен азайтамыз, 4 пен 2-нің көбейтілгенін. Ол 8 болады, тең минус 4. Демек, y0 тең минус 4 түзуі, y тең x квадрат минус 4x функциясына жанама болады екен. Бұл жанама ox өзіне параллель болады екен. Демек, жаңа формуланы қолданбай ақ таптық, оқушылар. Тексеріп көреміз ба?
тексеріп көруге болады, графикін салып, еріктен 4 түзуін жүргізіп, тексеріп көрсеңіздер, еріктен 4 түзуі жанама болып шыға келеді. Қаласаңыздар формула бойынша дайын программаны пайдаланып, интернеттен графикін салып, еріктен минус 4 түзуін салып, тексеріп көрсеңіздер болады, жанап өте ма, немесе қиып өте ма, соны тексерсеңіздер болады. Ал немесе формуланы қолданып та табуға болады. Формуланы қолданып табуды түсіндірейін бе оқушылар? Оқушылар. Иә, аға. Формуланы қолданып табуды түсіндірейін енді. Мынау түсірілді ғой, иә? Бірақ барлық жағдайда формуланы қолданбай табу мүмкін емес. Яғни тек қана осы бізге квадраттық функция болғандықтан осылай формуланы қолданбай ақ таптық. Ал енді формуланың көмегімен қалай табамыз? Ал жаңа айттық, y тең fx0 плюс f'x0 x минус x0. Яғни кез келген функцияның графигіне x0 нүктесінде жүргізілген жанаманың теңдеуі. А бұл жанама бізде есептің шарты бойынша OX өзіне параллель болып тұр. Яғни OX өзімен қандай бұрыс жасап тұр? Параллель деген сөз. Альфа неге тең альфа? Арасындағы бұрыш. 0-ге тең емес пе? Параллель деген сөз 0-ге тең деп тұр. Ал ол деген сөз тангенс альфа. Тангенс 0 градус. 0-ге тең емес пе? А бұл деген бұрыштық коэффициент 0-ге деген сөз. 0-ге тең деген сөз. А бұрыштық коэффициент 0-ге тең, ол туындысы 0-ге тең деп түсінеміз. F'ге x0 тең 0 екен. Яғни x0 нүктесіндегі туындысы 0-ге тең екен. Ал енді туындысын табамыз мынаның. Яғни F'x табамыз алдымен. Ол 2x-тің квадраты 2x минус 4-ті береді. Туындыс 2x минус 4. Ал енді x-тің орнына x 0-ді қойып, мына теңдеуді шешеміз. f'x 0 тең 0 теңдеуі. 2x 0 минус 4 тең 0. Ал әрі қарай 2x 0 тең 4, x 0 тең 2. x 0 2-ке тең екен. Міне тауып алдық x 0-ді. x 0 2-ке тең, x 0 2-ке тең екен. Ол енді формуланың орнына қоя саламыз. F'x0 0-ге тең болғандықтан ар жағын жазудың қажеті жоқ. 0 мен кез келген санның көбейтіндісі 0-ді береді. Сондықтан y-тен fx 0-ді жазсақ жеткілікті. Яғни y-тен функцияның орнына 2-ні апарып қоямыз. 2-нің квадраты минус 4 көбейтілген 2. 2-нің квадраты 4, 4-те көбейтесі 8, 4-тен 8 айтса минус 4. Демек y-тен минус 4 түзуі функцияға жанама, яғни OX өзіне параллель болатын жанамасы болады екен. Жаңа біз формуланы қолданбай шығарған кезде де бәрібір y тең минус 4 шыққан еді. Естеріңізде ғой, иә, оқушылар? Бағана шығарған есебіміз. Иә, иә. Ал түсінікті ма бұл есеп? Или қиындау ма сәл? Сәл қиындау екен. Ал тағы да біреуін түсіндірейін онда. Тағы да біреуін түсіндірейін. Формула қолданып шығару. Жаңа айттық, абсцисса өзіне параллель болса, f'x0 0-ге тең деп түсінеміз. Яғни тангенс 0 градус, тангенс 0 градустағы мәні 0-ге тең. Ал тангенс альфа дегеніміз ол f'x0. Ал енді f'x тауып, алдымен әсін жарайық. F'x тең 1-дің туындысы 0, минус x квадратының туындысы минус 2x. Енді x орнына x 0-ді қоямыз. 2x 0 тең 0 теңдеуін шешеміз. Яғни f'x 0 тең 0 теңдеуін шешеміз. X орнына x 0-ді қойдық. Енді осыдан x 0-ді табамыз. X 0 тең 0 шығады. Мына теңдеуді шештік. x0 тауып алдық. Ол да ары қарай теңдеуін анықтау қиын емес қой. x0 тең 0.
Егер x 0 нүктесі берілсе, жаңа мың теңдеуін анықтау қиын емес. Еліктен fx 0 плюс f' x 0, x минус x 0 формуласына қоя саламыз. Мұнда ар жағын жазудың қажеті жоқ, ар жағын 0-ге тең болады. Яғни f' x 0-ге тең бол, x 0 0-ге тең болғандықтан 0 мен кескірен санының көбейтінсі 0-ді береді. Сондықтан еліктен fx 0-дың өзін есептесек жеткілікті. Еліктен fx 0-дың өзі қалады. Ал енді fx 0-ді есептейік. Яғни мына x орнына 0-ді қойып есептейміз. Тең 1 минус 0-дің квадраты тең 1. fx 0 1-ге тең болады, демек y тең 1 болады екен. Оған жанама теңдеуі, жанаманың теңдеуі, яғни y тең 1 минус x квадрат функциясында x 0 нүктесіндегі жанаманың теңдеуі y тең 1 болады екен. Ал енді тағы да кішкене болса да түсініңіздер ғой оқушылар. Тағы да. Иә, иә. Енді b басын шығарып көресіздер. B мен басын оны үй тапсырмасы етіп берейін, шығарып көріңіздер. B мен басын. Ал келесі. Келесі. На ертең fx функциясының графигіне x0 нүктесін жүргізілген жанаманың теңдеуін жазыңдар деп тұр. Ал жаңағы 203 ол да қиын емес. Туындысын дауды білсек болды. X0 нүктесі беріліп тұр. Функцияның өзі беріліп тұр. Дайын формуланы пайдалана саламыз. Бағанағы алгоритм бойынша. 203 қиын емес. 203 қиын емес. Шығара аласыздар оны. Ал 4. А, F, A нүктесінде. Fx функциясы графигіне жүргізілген жанаманың теңдеуін жазыңдар. Енді x 0-дың орнына 1 деп а деп жазып тұр. Айырмашылық тек қана осыдан. Мына мен 1 деп тұр, а тең 1 деп жазып тұр. Яғни x 0 ғой мынау. X 0 тең 1 деп түсінеміз. Енді шатастыру үшін немесе жаңағы толық түсіну үшін мына әртүрлі тәсілдермен беріп тұр жай ғана. Негізінен шешу 1 дей. 203 пен 204 1 дей. Оны да шығара аласыздар. Сонда да біреуін түсіндірейін мақұл. Қайсысын түсіндірейін? 203, 204-те кез келген біреуін түсіндірейін. Біреуін таңдаңыздар. 204-тің әсін. 204-тің әсін түсіндірейін. Ал 204-тің әсі. X0 беріліп тұр. X0 тең 4. Ал енді біз мына формулаға салу үшін ертең fx0 плюс f'. x0, x минус x0 формасын салу үшін алдымен fx0 есептейміз, яғни f4 есептейміз. F4 тең болады 2-ден 1 көбейту түбір арасында 4 плюс 1. Түбір арасында 4-тен 2 шығады. 2 мен 2-ден 1-дің көбейтініңіз 1, 1 мен 1-дің қосыныңыз 2. F'x есептейміз. F'x тең 2-ден 1 көбейту 1 бөлінген 2 түбір арасында x, а 1-дің туындысы 0. Алдан ықшамдап жазсақ 1 бөлінген 4 түбір арасында x болады. А f' 4 есептейміз. Ол болады 1 бөлінген 4 көбейтілген түбір арасында 4, яғни x-тің орнына 4 тапарып қойдық. 1 бөлінген 4 көбейту 2 тең 8-ден 1 болады. Енді формуланың орнына қою ғана қалды. Еріктен fx 0 бізде тең болды 2-ге. f'x 0 8-ден 1-ге тең болды. X минус x 0 4-ге тең. Жақшаны ашамыз. 8-ден 1 x минус 2-ден 1. Әне 8-ден 1-ді 4-ке көбейтсе 2-ден 1 болады. Плюс 2. Ұшанда жазсақ 8-ден 1 x плюс 1 жарым болады. Яғни 0.5-ке минус 0.5-ке 2-ні қосса 1.5. Тағы да бұлай жазуға болады. 1 бөлінген 8 деген сол 0.125 x плюс 1.5. Түсінікті ғой оқушылар. Қалғандарын тағы да шығарып көріңіздер. Мынаны бүгін керемет мысалы жақсы тақырып түсініп алсаңыздар да, мысалы бір аптадан кейін, 10 күннен кейін естеріңізден шығып кетуі мүмкін. Сондықтан қайта-қайта қайталап есептерін шығарыңыздар. Осы оңай есептер болса да, қайта-қайта шығарсаңыздар, естеріңізде сақталып қалады жақсы. Ал 205. Абсциссасы x0 тең 1 болатын нүктеде y тең fx функциясының графигіне жүргізілген жанаманың теңдеуін жазыңдар.
Бұл да тура жаңағы x0 1-ге тең болып тұр. Тура бағанағы туындысын тауып, жаңағы алгоритмін білсеңіздер болды шығады. 205, ол да өте оңай. Ал 207. Еріктен минус 2x плюс 6 жөне параллел болатын, еріктен x квадрат плюс 4 функциясына графигіне жүргізілген жанымын теңдеуін жазынды. Міне бұл енді қиындады, есеп қиындады. Ал енді графигінің эскизін салып қояйық. Координата жазықтығында OX, Y координата жазықтығында. Яғни бізде ертең x квадрат плюс 4 функциясы. X квадрат функциясын 4 бірлік жоғары жылжытқан кезде ертең x квадрат плюс 4 функциясын графигін аламыз. Осы функцияның графигіне мына түзуге параллель болатын еріктен минус 2х плюс 6 түзуіне параллель болады. Мынау еріктен минус 2х плюс 6 түзуі негізінен 6 нақиып өту керек еді. Бірақ нақиып өтеді. Мен жоқ былай несін сала салдым. Негізінен былай өтеді. Мен қиылысады мынау минус 2х плюс 6 түзуі. Нүкте арқылы өту керек еді. Мақұл ол маңыз емес. Қай нүкте арқылы өтеді? Маңыз емес. Демек, мынаған параллель жанымын теңдеуін анықтау керек бізге. Еріктен минус 2 плюс 6-ға параллель. Енді параллель түзулердің бұрыштық коэффициенттері тең болады ғой. Мынаның бұрыштық коэффициенті альфа болсын, мынаның да бұрыштық коэффициенті альфа болады. Екеуі де. Осы бұрыштық коэффициент бойынша таба саламыз. Яғни бұрыштық коэффициенттері тең деген сөз ол тангенс альфа тең бір біріне. Екеуінің де бұрыштық коэффициентінің тангенстері тең. Яғни бұрыштарының тангенстері тең. Коэффициент емес, бұрыштарының тангенстері тең болады. Тангенс альфа дегеніміз ол f' x 0. Мынау дегеніміз ол k неге тең? Еріктен минус 2x плюс 6 түзуінде. К мәні неге тең? К. Минус 2-ге тең емес пе К? Х-тің алдында тұратын коэффициент қой К дегеніміз. Демек, f' x 0 минус 2-ге тең екен. F' x 0 тең екен минус 2-ге. Надан. Ал, енді мына формуланы қайтадан жазып қояйық. Еріктен f x0 плюс f'x0, f'x0-дің мәнін тауып алдық. X минус x0. Бізге тек қана fx0-дің мәнін тапсақ болды. Жанының теңдеуі толық табылады. f'x0-дің мәні минус 2-ге тең болды. x0-дің мәнін табу керек екен. Енді оны табу қиын емес. Теңдеуді шешеміз. Мына функциядан туынды аламыз. Туындысы. Яғни f'x табамыз. Ол 2х-ге тең. 4-тің туындысы 0, х квадраттың туындысы 2х. Ал енді х-тің орнына, яғни f'x 0-ді табамыз. Ол 2х 0-ге тең. Демек 2х 0 тең екен минус 2-ге. Ал бұдан х 0 неге тең? Х 0. 2х 0 минус 2-ге тең болса, х 0 неге тең? Минус 1-ға тең емес. Минус 1-ге тең. Минус 1. X0 тауып алды. Енді fx0-ді табамыз. fx0, яғни f-1-ді. fx0, f-1-ді табамыз. f-1 неге тең? Минус 1-дің квадраты, ол 1 болады, плюс 4, 5. Олдына формуланы орнына апарып қоя саламыз. Еріктен fx0 5-ге тең болды. f'x0 минус 2-ге тең. X минус x0 минус 1-ге тең, сондықтан плюс 1 деп жазамыз. Жақшаны ашып, ықшамдап жазған кезде, мынаны былай жазып қояйық. Еріктен 5 минус 2 x минус 2 тең минус 2 x плюс 3. Демек, жауабы еріктен минус 2 x плюс 3. Қиындау ма бұл есеп? Маған аға есептеріме қарағанда. Иә, кішкене қиындау. Бірақ
тағы да бір рет қайталап, тағы да бір рет қарап шықсаңыздар, графиктерін салып көріңіздер. Сонда толық түсініп аласыздар. Толық енді мына жоқтап емес, толық өзінің графиктерін салып көрсеңіздер, тағы да толық түсініп аласыздар. Мен тағы да бір есеп, 208 де тура осы есепке ұқсас есеп екен. Соны шығарып көрейік. 208. Ертең минус 4х плюс 5 түзуіне параллель болатын fx тең 2 минус x квадрат функциясының графигіне жүргізілген жалманың теңдеуін жазыңдар. Осындай есептер ОБТ-да көп кездесті былтыр. Оның алдындағы жылдарда да осындай есептер кездесті. Қиындау есеп болып келеді ол. Негізінен 8 жауап бар есептерде. Ал тура мына 207-мен бірдей болып тұр 208. F3x 0 неге тең екен? Ал айтып көріңіздер мынаған қарап. Минус 4-ке. Минус 4-ке тең. Яғни бұрыштық коэффициенттер тең болады мынаған параллель болғандықтан. Жанама, минус 4x плюс 5-ке параллель болып тұр. Енді F3x-ті есептейік. Ол неге тең? Минус 2x-ке. Минус 2x-ке тең. Ал енді F3x 0, ол x орнына жай ғана x 0 деп апарып қоя саламыз. X 0. Демек, 2х0 тең минус 4. Х0 тең 2 шығады. А, тең деді шешті. Х0 тауып алды. Енді fx0 де табамыз. F, яғни 2-ні есептейміз, сол тең болады. 2 минус 2-нің квадраты тең минус 2. Яғни 2-ден 4 тауыса минус 2 болады. Болды жаңа формуланың орнына қоя саламыз. Y тең минус 2. Бұрыштық коэффициенті минус 4 кетен, минус 4 x минус 2. Жақшаны ашып жасақ, минус 2, минус 4 x, минус 4 x плюс 8 болады. Жазымы қалды. Но 8 кем, дұрыс жазымы қалды. Минус 4х плюс 6 болады. Нет, бұрыштық коэффициенттер бірдей шығу керек. Мына параллель болғандықтан. Ізделінді түзеудің бұрыштық коэффициенті бәрібір минус 4 болды. Яғни параллель түзеулердің бұрыштық коэффициенттері бұрыштық коэффициент барлық жағдайда бірдей болады. Яғни k бірдей тұрақты болады. Егер параллель болғандықтан. Түсінікті ғой оқушылар бұл есеп. Келесі 209. Ертең минус 3х квадрат плюс 6х плюс 1 функциясының графигінің ординаты өсімен қиылысу нүктесі арқылы өтетін жанамасының теңдеуін жазыңдар деп тұр. Ал ол қалай болады екен? Ординаты өсімен қиылысу нүктесі арқылы өтетін жанамасының теңдеуі. Туынды табамыз ба? Бұл бұлай айтып тұр. Тағы да графигін, елесетіп көрейік графигін. 209-ың графигін. Аз уақыт қалды. Ординаты өсімен қиылысу нүктесі. Ординаты қайсысы? Міне. Y. Яғни Y-пен қиылысқан кезде X-і 0-ге тең болады емес пе? X-і 0-ге тең болады ғой. Яғни X-0 тең 0 болып тұр. Яғни мынаның мағынасы X-0 тең 0 нүктесінде, нүктесі арқылы өтетін жанаманың теңдеуін тап деп тұр. Мына негіз тармақтар төмен қарай бағытталған болады, бірақ бәрібір айырмашылық жоқ. X-0-ді тауып алдық міне. X-0 тең 0 болды. Бұл да ары қарай Y тең Fx 0 плюс F'x 0 x минус x0 формасына сала саламыз. Сұрыпты ғой 209.